Жасыл желек жанға сая, қоршаған ортаға пайдалы. Ол үшін ағаш көшетін жүйелі түрде отырғызу керек. Облыстағы орман қорын ұлғайту мақсатында 5 жылдық жұмыс жоспар дайындалған. Алдағы уақытта өңірдегі қорық аумағына 60 миллион түп ағаш егілмек. Бұл туралы мамандар өңірлік коммуникациялар қызметінде атап өтті. Еске сала кетсек, мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев өзінің жолдауында еліміздегі орман алқабын кеңейту мәселесіне үлкен назар аударған болатын. Нақтылайтын болсақ, 2025 жылға дейін 2 миллиард түп ағаш отырғызу міндеті тұр. Бұл 85 мың гектар қашықтықты құрайды. Ал облыс көлемінде қандай жұмыс жүріп жатыр дейтін болсақ, мамандар алдағы 5 жылға нақты жоспар барын айтады. Енді орман отырғызу шараларына келетін болсақ, кешенді жоспармен мемлекет орман қоры жерлеріне 1181 алқапқа орман отырғызу жоспарланса, үстіміздегі жылы 926-та 1 гектар алқапқа ғана орман отырғызылды. Қалған жұмыстар күз айларында жалғастырылатын болады. Себебі көктемгі жаңағы ауа райының қолайсыздығына байланысты, сонымен қатар уже екпелердің жапырақ жайып кетуіне байланысты қалған алқап күз айларында отырғызылатын болады. Өңірдегі тәлімбақта ілгерілеу бар. Былтыр ауданы 47 гектарды құраса, бүгінгі күні 117 гектарға артқан. Сеппе бөлімдері толықтай тамшылатып, суару әдісіне көшкен. 6,5 мыңнан аса қарағаш тұқымы жиналып, Қостанай қаласындағы арнайы зертханаға жіберілген. 5 жыл ішінде елді мекендерге 2690 гектар белгіленсе, қазіргі таңда биылғы жоспар 240 гектарға жоспарланып, оның 207 гектары орындалды. Яғни 86%-ға орындалып отыр. Қалған алқап күз айларында жалғастырылатын болады. Сонымен қатар облыстың елді мекендеріне 5 жыл ішінде 500 мың көшет отырғызуымыз керек. Оның ішінде 2021 жылға 31 600 түп көшет отырғызу белгіленді. Қазіргі таңда Ақтөбе қаласы және аудан әкімдіктерімен 41 022 түп көшет отырғызылды. Әрине айналамыз жасыл желекке көмкеріліп тұрса, ол да жақсы. Өңірдің экологиялық ахуалына оң әсері болары анық. Бүгінде орман шаруашылығын дамыту мақсатында облыс әкімінің қолдауымен бірқатар мекеме техникамен қамтылды. Ендігі міндет жасыл желек көлемін көбейтіп, өрттен сақтау. Дархан Мектепбай, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.